Қолжетімді несие арқылы баспана алуға арналған 7-20-25 бағдарламасы 2029 жылға дейін жалғасады. Бұл туралы ұлттық банк төрағасы Ғалымжан Пірматов мәлімдеді. Бірақ биылға қарастырылған шектеу 100 миллиард теңге көлемінде болмақ. Бүгін екінші деңгейлі банктердің бірі алғашқы өтінімдерді қабылдауын бастаған. Бірақ ақпан айына арналған лимит 2-3 сағаттың ішінде бітіп қалды. Кешелі бері қаржылық ұйым алдын торуылдап таң сәріден кезекке тұрған санаулы азаматтардың ғана өтінімі қабылданды. Айта кеткен жөн, жыл басынан бері құны 11 миллиард теңгеге несие қаражаты берілді. Соңғы 5 жыл ішінде 7-20-25 бағдарламасы бойынша 66 мың азамат баспаналы болды. Өтінімдерді қабылдаудың келесі кезеңі 1 сәуірде басталады. Кеше 7-20-25 бағдарламасы мен банкке түнгі 12-де бардым. Тізімге аты жөнімді енгізу үшін мен барам дегенше халықтар алттан бастап жиналып кәдімгідей ауыз біршілік танытып тізім жасап қойған екен. Кәдімгі ақпаратқа өздерінің арнайындап тізім жасап қойып аты жөндерін келген адамдар жазып толтырып жатыр. Мен сол жерде 41-ші болып тұрдым. Түбінде үлгермей қалдым. Лимит бітіп қалды. 25 миллиард теңгеден әр 90-ға бір келкі бөлінген. Қазір банктер 1-ші 90-ның аясында сол 25 миллиард теңгенің аясында жұмыс істеп жатыр. Сондықтан осы өткен жылдың аяғында қабылданған көп өтінімдер бар. Банктер солар бойынша жұмыс істеді. Және осы жылдың басында да берілген өтінімдер болды. Сондықтан көп банктерде жаңа өтінімдерді қабылдау процесі әлі жабық.